1990 жылғы 25 қазан. Бұл күн еліміздің мемлекеттілігінің қалыптасуындағы кезекті қадам ретінде саналады. Осы күні Қазақстанның ол уақытта Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының мемлекеттік егемендігі туралы декларациясы қабылданды. Ол құжатта республика аумағының тұтастығы, бөлінбейтіндігі және қол соғылмайтынына Қазақ халқының және Қазақстандағы өзге де этностардың мәдениеті мен дәстүрін және тілдерін қайта жаңғырту мен дамыту туралы қағидалар көрініс тапты. Бүгінде бұл күн ұлттық мереке мәртебесіне ие. Бұл Қазақстан қоғамының толеранттылығын айғақтап, төңкеріс пен қантөгіс арқылы емес, сындарлы диалог құра отырып дамуды және алға басуды мақсат тұтатын күш-қуаты мен қалауын білдіреді. Республика күні мемлекеттің тәуелсіздігін және оның азаматтарының ана тілінде сөйлеу, білім алу немесе жанына жақын дінді ұстану мүмкіндігін ұсынған бостандығын бекіте түседі.